Қажет Андас, жазушы, журналист. Парасат жолы, алты жол өлең, өткен күнде белгі бар, ұлы дала шежіресі атты кітаптардың авторы. Ымырт. Жыланды өзені ауылдың іргесінде ғана. Ол атуын солы, құлам жартасты, көгірай шалғынды көркемдігімен көз тартпаса да, әр жылы көктем шыға су тасыған мезгілде тудыратын қасіретімен атышулы. Биылғы қыс қарлы болды. Әдетте қара қоңырланып жататын қоңыр дөң қалың қарға малынып, адамға үлкен ой салады. Көктем шыға Жыланды өзені әдетінше арнасынан асып, аса уағысқа басты. Десе де, елдің берекесінен бе, сақтанпаздығынан ба, өлім жетін болмады. Бұған қарап жұрт көңілі орнықты. Алайда, жетім бастау маңында сыр бере бастаған қасіретті әзірше ешкім сезе қойған жоқ. Жетім бастау су тасыған кезде ауыл тұрғындарының ауыз су алатын орны. Таң атысымен ұлы тіршілік басталатын. Кешкілік қана тыныштық орнайтын бастау басына тек ымырт үйірілген кезде екі жас келетін. Бастапқыда өзара сыпайылық танытып жүрген қыз бен жігіт уақыт өте келе бір-бірінен жөн сұраса бастады. «Атың кім болады?» деп сұрады Ақжан. «Сара, менің атым Ақжан. Қайдан көшіп келдіңдер?» «Көрші ауылдан. Әкем қайтыс болып нағашыларға». Қыздың сүйкімді мінезіне, күлімдеген жанарына қарап, Ақжанның жүрегі дірете қалды. Осы күннен басталған таныстық оларды сырлас жандарға айналдырып жіберді. «Бүгінгі кеш неткен тамаша!» деді Ақжан, шелектегі суды кемерге шығарып жатып. «Қалайша, бұлақ суының сыңғыры сенің кінәратсыз күлкің секілді. Қызық екенсіз. Менің күлкенімді көрген бе едіңіз? Сенің әрбір ауыз сөзің сыңғырлы күлкіде естіледі. Жалынды, жанды, жүрек түпкірінің нәзік сырларын шертіп жатқандай». Сара үнсіз ғана суын көтеріп ауылға беттеді. «Сара, қалайша ымырт үйірілгенде ғана су алуға келесің?» «Білмеймін». «Мен ымыртты ұнатамын», деді Ақжан. Бұл құстар әуені мен өзен сарылының анық тоғысатын кезі. Дала реңіне көзің тоғайып, көңілің көтеріледі. Ақ шабақ балықтардың айдындағы емін еркін асыр салғанын көрсем, жеңілдеп қаламын. Мен даңғаза өмірді ұнатпаймын. Жетім бастау басында әлдебір нәрсені ұмыт қалдырғандай күніне бірнеше мәрте келгім ақ келеді. Адамдардан қорқамын. «Менен де қорқасың ба?» деп күле бұрылды Ақжан. «Сізді көрсем қуанып қаламын». Ауылға таяу жол айырығына келгенде, «Ертең сені асыға күтетін боламын», деді Ақжан. Сара үнсіз алға ұзай берді. Ертесі ымыртта, Сара күндегі әдетінен жаңылып көп кешікті. Бастау басында ұзақ сағына, сарыла тосқан Ақжан, жүрек түпкірінен шымырлап шыққан көп сұрақтың дәл жауын таба алмай, ұзақ сандалды. Келмей қалар мекен деген құлазыған көңілмен мәнді мәнсіз көп қиялдың соңына түскен. Бірде ол өзен бойына барып шабақ балықтардың қимылын қызықтады. Сондай бір жымжырт ағысты аумақтан шеткері, ала сапыраны аз, тыныш айдында өз әрекетінің қамымен бұлтанғаға асыр сала жүзіп жүрген қамсыз, қаперсіз қимылдарға күйіне қапаланды. Жағалаудағы тас топырақпен су бетінің әлем тапырығын шығарды. Бұл қыстықтырған ойдан сергудің амалы еді. Осы іш құсалық кешкі қою қараңғылыққа шомған шақта бұлақ бойында жағымды күй есті. Соңғы сол бір беймаза күндердің, ел жүрегіндегі тұрлаусыз тұңғиық ойдың, қызғанышпен қиысқан қиялдың, жалғыздыққа құмар жан отының жаршысы болған сол кеш екі жастың білегін бұлақ бойында айқастырды. Алайда сондай тәтті,
тамаша кешкі арай жан азығын бергенімен олардың балғын махаббатын адамзат өміріндегі тек қана бір рет адал сеніммен қол жеткізетін бақытын жан рақатын сұрқия сұм мой ұялаған жанардан жасырып қала алмады. Кешкіре жол тартқан бұйығы сұлу қыздың соңынан баспала ерген ауылдың ақымақ жігіті осы бір қуанышты қылмыс тұрғысынан ауыл адамдарының ертеңгілік әңгімесінің өзегіне айналдырып жіберген. Өсек таба алмай бастары ауырып жүрген ауыл әйелдеріне бұл табылмайтын тақырып болды. Жетім бастау басынан жын көріпті біреулер деп әңгімесін бастады су алуға шыққан саркідір әйел. Құдай-ау, жылына бір қырсықтан арылмайтын болдық-ау деп күңіренді қаймақ ерінді қара әйел. Оны кім көріп жүр екен деп сұрады тағы бірі. Серікбай деседі ғой естігендер. Ол көреді деп қостады қара торы жеңеше. Серікбай 80 айлалы қу емес пе? Жын туралы әңгіме қыза түскен еді. Алтын тісті апай тағы бір тың жаңалықты паш еткендей болды. Сол жын жаңа көршінің қызын айналдырып жүрген көрінеді деп сыбырмен жалғастырды сөзін. Сол бұйығы қыз перінің қызы Бекторы болып жүрмесін деген әлдегімнің сөзіне жабыла күлісті отырғандар. Мұндай әңгімелер кейде шынайы қалпымен, кейде жамалып жасқалып сараның шешесіне де жетіп жатты. Әдейі келіп бір шәугім шайын іше отырып айтып кететіндер де сараға сөз салатындар да шығып жүрді. Басында бұған аса мән бермеген ғазиз ана уақыт өте келе елден ажырай бастағанын сезгенде сараға ашу шақырып қалып жүрді. Кірбеңсіздіктің дұрыс шешімін таба алмай қиналды. Осындай қиналыс әлжуаз ананы өз еркіне бағындырды. Әлпештеп өсірген көзінің қарашығын жамағайын туысының қатыгез ұлына атастыруымен өз мұңынан айыққандай болды. Мұның қызына ауыр тиетінін ойласа да басқа амалы жоқ еді. Сара көңіліндегі құлазу көптен бері ой қиялын қыспалап жүргенімен дәл тойы болып жатқан күндегідей ауыр тиген жоқ. Сол күні ауылдың думаншыл жастары бұл үйге тұтасымен жиналған. Көп шаттығы қаншама тебіреністі болғанымен сараның көңілін желпіндіре алған жоқ. Басына желек жабылғанымен махаббаттан жетімдік тартқанын, мұң мен қайғының өзегін өртеп жатқанын іштей сезіп, біліп отырды. Би биленіп, ән айтылды. Делебесі қозған көпшілік тартынғанына қоймай, сараны да ән айтуға көндірген еді. Ауыр ойдың арасында отырған сол бір сәт бәрін ұмыттырғандай болды. Сондағы сара айтқан ән еді деп ауыл жастары тамсана айтатын. Ән сөзі былай еді. Өткен күннің болар дерсің не сұмыт. Кетпейікші кездесуден кешігіп. Мақпал түндер төсегімде шалқалап, жатты мінсіз тұңғиыққа тосылып. Күзде мынау, күллі дүние сарғайған. Бұл суретке таңдан басын қандай жан. Мен де бүгін жапырақша сарғайдым, саған жетсем деген жалғыз арманнан. Оның орындау шеберлігі ме, дауысының әдемілігі ме, кім білсін, отырғандар жақсы қарсы алған болатын. Бірақ бұл қуаныш сара күйзелісін көбейте түскен. Сараға берген уәдесі бойынша Ағжан сол күні келуге тиістеді. Ол келмеді. Мұның себебін отау болып бөлініп шығып, күйеуімен ортасындағы енжарлық ең соңғы шегіне жеткен кезде бірақ білген. Мынау алдында тұрған сұрқия жан өз ері. Сара мен Ағжан ортасындағы ыстық сүйіспеншіліктен хабар бар еді. Сол қызғаныш Ағжан атынан жіберілген қалың арыз болып, артық қастандыққа айналып, оны абақтыға жауып тынған. Сараның өміріндегі бұл енжарлық оның тіршілікке көзқарасын өзгертіп жіберген. Беймазалыққа салған тағы бір жайт бала қасіреті. Сара кейде өз ерінің қатыгез кеспірін бала мұңынан, бала сағынышынан іздейтінде кешіретін. Алайда Ағжанның өміріне салған зардабын білгеннен кейін
оған өшіге, кектене қарайтын болды. Осыдан бастап жан себіл үмітпен іргесі бүтінделіп келе жатқан отбасының берекесі кете бастады. Күнде ұрыс, жанжал жайлай берді. Бүгін олар тағы да ұрыс керісті ұшықтыра түсті. Жан ашуы дегенде әбден шыйырыққан Сара орнынан атып тұрып ерінің жағасына жармаса кетті. Бұлай сорлы болып жүргеннен сенің қолыңнан өліп тыныш табайын, деді ол ашудан жарыла. Өлтіремін. Өлтір ал. Бұл қу тірліктен ертерек жоғалғанда жақсы. Кейінгі күндерде не күтіп тұрғанын біле алмай қиналып жүрген ері оқыс қимыл жасап кездегін жұлып алды. Амал не? Ашулы да адуын қайратты қол қате қимыл жасады. Ауылда осындай сұмдық болып жатқан түні Ақжан бір түрлі беймазалықпен ұйқысыз таң атырды. Ертеңгі сыйқыр күн күлімсірей қарағанда Ақжан еркіндіктің ләззәтті тынысына шомылып ұзақ тұрды. Ол өмірдің, жарық күннің қадірін енді түсінгендей, тірліктің бақытын да енді білген. Алайда сол бір жан рахатында тұрған сәтінде суық хабар естіді. Сара кеше түнде өз ерінің қолынан мерт болды, деп жеткізді алып қайтуға келген ағасы. Не дейсіз? Не дейсіз, аға? Шын сөзіңіз бе? Жоқ әлде... Ақжан-ау, қойшы сол бір сиқыр алдамшыны. Бір басыңа үш жылдық мұңың да жетер. Әлі сол ауыл, сол жолдар, сол көктем. Сол баяғы қар теректің түбінде ұйлығысып отырған өмір. Әне, Ақжан келе жатыр, деді әлдегім. Бұл күндегі Ақжан ерекше өзгеріп кеткен. Қалың қауға сақалды, бетіне әжім іздері тереңдей түскен. Көз шанағынан үміт, достық, сүйіспеншілік күтіп тұратын бір түрлі адам болып қалған. Ол адамгершілік, адалдық дегенді ұмытқан. Тек ұмытпайтын тірлігі әр күн сайын ымырт үйірілген кезде жетім бастау басына барып, жуынып қайтумен, ел біліп болмайтын ұзақ қиялдармен ұзын күнді, ұйқысыз түнді өткізу. О, Ақжан, қалғалай, өзің немене, бір нәрсе жоғалтқансың ба? Деді Серікбай мысқылдап. Ұйлығысып тұрғандар ду етіп күлді. Ақжан жауап қатқан жоқ. Тек жастар жағына үнсіз қарады да ұзай берді. Оның жүрегі ең қастерлі махаббатымды іздеп жүрмін деп сөйлеп тұрғандай болды. Ол ұзай берді. Сәлден кейін арғы жағадан байғыз үні саңқ ете қалды. Бұл ымырт үйірілгендігінің белгісі.